Озған имада Ставрополь крайының Лермонтов атлы кітапханасында Қарашай Шеркеш Республикасының халық жазушысы Иса Сойнович Капаевтің Ноғайдың үйі деп аталған порталының презентациясы озды. Сол күн кітапханадың құлықшылары Ноғай жазушыларының кітапларынан естелікті выставкада да әзірлеген еділер. Выставка елген қонақларды да бек сейірсіндірді. Амаламада Ставрополь крайының жоғары үкіметтік оқу орындарының студенттері жоқладылар. Оның ашылуында елғанларға қаратылған сағынулары мен Россия Ноғайларының Федералық Мәдениет Мәдениет Автономиясының Үйір Советінің председателі Магомед Сангибаев бөлісті. Ашылған сайт Ноғай үйді. Оны ашқан Иса Капаев. Құраған сайты мұрадлары бір Ноғай әдет, жол білген өзіміздің мәдениет мәдениетімізді көтере болған икон сыйлы әдетлерімізді үйретілген ден он ағасы сыйлы бізім Ноғай писатель Суын Иман Алиш Капаев көп еллар саулай яшауын со затқа соңынан алысып үрген жиып халқымызды намыс үйретілмас деп со затларды жиылған затларды әдем халқымызға ясауқай етіп келген Меге Иса да шалса да. Соның үшін ашылған мына сайт. О, икон документальный фильм еткен. Сонда насып. Енсі сайтта арбір адем, арбір ноғай өзін білген адеттен, елден, қайдан білем, мәдениеттен өзін яшауында көрген затларын янастырма олег со сайтта. Со мараттан ашылған бүгінде біз жиылып, ясауға мұны саулай емнемізді жиын етеміз. Сона со сайтқа икон яшау беріп, дірек болып, сондай алимет-алимет затларымызды көтірмеді. Со мараттан кейміз мұны, мұнда икон Ставрополь қалада. Бізді сау болсынлар мұны Ставрополь қаладың, Ставрополь крайдың руководителері сонда ізбері тағынна, ноғайларға. Ну, бұл бақшы бізім мәлетті көп ерді сондай поддержка береді айтқанда. Науда ашылған при поддержке президентского фонда культурных инициатив деген затпан. Со ашылған затқа енсі бізде шалыспа керек біз, бір-бірімізді сыйлап білмеу керек біз, бір-бірімізге дерек болу яшандай алайынсын. И керек сорауларды шешкенде әлімізді болма керек, и өзіміздің үйреуімізді сонан барма керек. Иіннің барысында оның қатынасушыларын зегенлі язушы Иса Капаев елі елғып алды. Емноғайдың үйі деп аталған портал ақында толысынша хабарлады. Сосы порталдың бетлерін йоқлаған адемлер, музейлер, халқ әдетлері, туған адабият, Ноғай халқ санияты, тарихы, фольклоры, ілімі білімлендіру, дін, спорт, мүлетіміздің белгілі адемлері ақында баленші қызықлы білдірулермен таныспа болайықлар. Олардан да басқа порталда СМИ деген бөлікті бар. Онда Ноғайлар тұпақласы вяшайтан дүртларда туған тілінде баспаланатан газеталар, М-журналар ақында қысқа білдірулер бар. Елбетті соң елларда туған тіліміздің асыл байлығы еуіліп бара ятырғаны бәрісінде түңілтеді. Сол күн оның ақында елғанылар да ашықтан ашық беркіттілер. Міне бүгінгі заманда Ноғай тіліміз еуіліп бара ятыр. Ясылар сөйлемейді. Ясекөнерді олар ноғайша орысша сөйлесін деп ноғай тілді әрі тұрып үйретпейділер, алдына тетелер деп уже үйттіріп бізде жоқ. Соға көрі ендігі бұл мұндай ноғай үй деген вечерлер етілген тұрған заманда ол бізім ноғай балаларға, ясыларға икон көрсету, бізім ноғай тілді ұйытпасын деп, ұмытпасын деп, үйренсіндер деп жүрген-жүрген жерінде айтсынлар деп бізім ноғай тілді ұмытылмайды. Міне Ставрополь қаласында да бұл передачады көріп ноғай ясылар айтарлар, міне бұл Лермонтовский библиотекада, краевой центральный библиотека бұл Ставрополь қаласында. Сол
передачатты көріп, айтарлар бізім ноғай тіл Лермонтовский библиотекада жүріттіп, Исаак Апаевтың икон еткен құлықлары бар, о бізім ясларға көп құлық етіп қалдыратыр. Бізім ноғай тілді мұтпасын деп, үйренсіндер деп, орысша айтқандай популяризировать деп среди молодежи. Сау болсын. Мен мойымым бізім тіл бек бай тіл. Яслар да ем еңгіл тіл үйренуге де. Соға көре мен өзім үш баладың атасы, икон қызым уже 16 жасында, екі ұлым да бар 9 жасында, 7 жасында. Қызым да Ноғайша Сарабыл қаласында тұрып сөйлейді. Ұлларым да сөйлегендей боладылар, аңлайдылар. Мен күн сайын оларыма Ноғайша сөйлеп, Ноғайша оларға айтып, Ноғайлардың тарихын да айтып, сөйттіріп тұрамын күн сайын. Оларды үйретпегі ноғай тілді әдебиетті ұмытпасынлар деп. Соға көре мен айтып тұрған заманында қызым да школға барып, ноғай кім екенін оны бәрі де біледілер. Ноғай, ноғай деп қызым да үйреді. Біз ноғай деп, біздің тарихымыз күшті деп, біз міне Северный Кавказдың коренной жителдері деп, біз мұнда туғанбыз, өскенбіз, біздің ата-бабаларымыз мұнда туған, өскендер. Соға көре біздің тарихымыз да Кавказда да үлкен. Бек үйкен, соға көрі біздің соға біз тарихты да сақламаға керекміз, ясларға соға тарихты да үйретпеге керекміз, ноғай тілді үйретпеге керекміз, оғыр мұтпасындар деп. Бұ яшау бойынша ноғай тілді, түрк тілі, түрк тілдің білген әдем, әдем екі тілі білсе, соға соғыма еңгілі болады, басқа тілді үйренме. Екі тілі білген бала, англише де, немісше де, басқа тілдерге де еңгілі үйренеді. Соға көрі оқу яғынан да оларға еңгілі болады. Екі тілі біліп, сөйтіру өскен балаға. Порталдың редакциясы адамдарға қызықлы мақалалары мен ойлары мен бөліспеге шақыруда етеді. Айтпаға яратушылық панкарлитан адамдар, жазушылар, өз ятлауларын, хабарларын, повестлерін, суретшілер өз қолларымен болдырған ярасық құлықларын баспалауға ивермей болайықлар. Буквально пару недель назад мы с ребятами, студентами с города Ставрополь создали объединение ногайской молодежи и периодически будем организовывать мероприятия, направленные на поддержание наших обычаев, традиций, языка, популяризации и сглаживание также отношений с другими национальностями, которые проживают в городе Ставрополь, да и вообще. В эту субботу, 18 числа, мы будем проводить литературный вечер. Социалдық сетлері біздің яшауымызға әлі ұзақтағы 1970-ші жылдарда кіріп басылғандар. Елден елге интернет адамшылықтың өмірінде өз тамырларын кеңейтіп, сөйлеу заманының шақырулары журналистикада соның санында этномедияларды өрлендіру үшін жаңа шарттарды алдымызға салып тұр. Социалдық сетлері болса, айлақта көп, ама милеттердің яшауымен игі әдеттері мен тарихымен байланысты сетлер бүтінді әлемет. Аруызды мына не амаллама мына өзгеріс мына икон қалада бізде Кавказда ең икон қалалардың бірісі ноғайларға таныс бұрынғыдан бастап мына не заманда презентацияда көрсеткенде мына менімен бірге француз тілімен бірге мына ноғай тілде мында оқытылған оны офицерлер, оқымысылы адамдар, үйренгендер мында презентация заманда сұрау да берділер. Неге бүгінгілер өзіңіздікілер неге үйренмейді деп тілге ноғай тілге ол да бір бізге не болды тигендей болды сондай сөз әше әр затта адам өзінен келеді қолынан келеді тілге де үйренмей болады адамдар мына сырт шетелдердің халықтардың тілдерін үйренеді айындығы өзіміздің тілімізді деп мына үйренмеу керек біз созатқа көп жолдар бар біріншілі ол интернет сол интернетте біз көрсеттік қайди амалдамалар бар солардың бірісі сол аудио видео кассеталар оннан басқа мына біздің мәдениетпен байланысты затлар біздің тарихпен анадай бұрынғы белгілі халықтың тілі ойылған ол да бір айып икон озатты тоқталмаға болайық
Eğer biz özümüz soğa ikon bet versek, bermege amallar bar söylegünde kromuna internet tu, ondan başka adabiyat da var, adabiyattan da başka mana oktatan kitaplar sütüp kuluk oğundan bolur dep senemiz biz barımızda. Siz de senesiz mana neydi karaganlar, so tınlaganlar, onlar da so sorularda kotördüler, aittiler bizge özlerinin oyların. Ну, ондан басқа презентация атам яратушылығына бағысланған. Вот атам таныған адамдар, атаммен жасаған адамдар, вот солар көрсетілгендер мына порталда, сол затлармен бізде мына таныстырма сүйеміз беккен аудиторияда, ол кен аудитория құру Россиямен құтылмайды мында, Россияның арияғында жасаған hükümetlerge, memleketlerge yeter dep oylanamız. Nu yetetanı da bilemiz uje. Başka memleketlerden neler telaşadılar, aytadılar dep yarattık. Ya da mınaday zat aytılsa aru et dep sonday kengesler de verediler. So nede de telegrafçılarga da aytkımız geledi. Karasınlar, karap sorular var olsa so sorularını aitsinler. Kengesler var olsa kengeslerini aitsinler. Biz cevap verimiz olur özlerde so nege katnaska aylansalar bek iyi bulayanı. So sonday bir tilegim var. Ondan başka bunu tağa da so razılığımızda bildirgimiz geledi. Buna bibliotekaya Lermontov atlı biblioteka ol bizde bir neşe ikon nelerdi мероприятияларды озғарған өзгерістер мында болғандар со байланыстар бізде үзілмесін. Со библиотеканың құлықшыларына икон сау бол айтын келеді. Мына Александр Михайлович Якушев ол да сонда шлейді. Ол да икон порталды жүргізді. Көп оны да көп сондай материалдар бар. Вот сау болсын. Со байланысларымыз көп болсын. Бу жүргөн жерлерimizde бизде достор болса, сонымен бизде байымыз, халыкта байыды. Халыкта оң өзүн көрөдү со заманда. Көлөмлүк билдирүү амаллары ар бир халыктын да маданиятын өрлөндүрүүнүн ийги амалы болот десек яңылыш болмас. Сөйлөгү заманда социалдык сетилеринде онлаган ногой аккаунтлары бар. Солардың ішінде ярықландыру борышларды толтыратан социалық сетлерді, адамдарды икон қызықсынуды тудырадылар. Енді болса, Иса Сунович Капаевтың түзген ноғайдың үйе деп аталған порталы да сосы бетті йоқлаушыларға өзіні айырым есеттіреді деме боламыз. Бүгін мен ноғай үй деген порталдың презентациясында болдым. Иса Капаев бізді шақырған, бек сұқладық, бек сүйіндік, неге десе кішкелей берділі. Иса Капаевтың, Суюн Имамалиич Капаевтың біз шығармаларын оқиымыз, ятлауларын үйренеміз. Бек сау бол деп айттым Иса Капаевке. Неге десе Иса Суиновичтей, Суюн Имамалиич Капаевтей адамдар біздің ноғай халқымызды, ноғай адабиятымызды, ноғай тілімізді көтереділер, басқа мүлетлерге білділеділер. Неге десеңіз, порталда халқымыздың әуелгісі, сөйлегі яшау ақында ашықлайтыған сансыз мақалалар, аудио, видео материалдар ерлестірілгенділер. Терен ойланып қараған заманда Иса Сунович икон пайдалы құлықты яшауға ендірген. Бөтенді язушыдың қанығысыл әрекеті, мың еліқлардың бойында ер дүнияға даңқылы болған халқымыздың тілін, адабиятын, тарихын, маданиятын, саниятын сақлауға, өрлендіріп, яс арқаларға еткеруге, икон қосын болаяғына еште шекленмейміз. Ізіна табатын Ставрополь қала кітапханасының адабиат бөлігінің етекшісі Вера Лапухова бұл порталдың мәнелігі ақында ашық беркітті, адамдарға амаламаға келгендері үшін разылықты білдірді. Для познания нравов, какого не есть народа, старайся прежде выучить его язык. И, наверное, чтобы познать самого себя, прежде всего надо выучить свой язык. Это я вот к словам Исы Суюновича. Спасибо. А когда мы учим свой язык, мы хотим на нем читать. Я вас всех приглашаю, конечно же, тех, кто в Ставрополе. Приходите, посмотрите книги и Суюна Капаева, и Исы Суюновича, и Кадрия. Все это на ногайском языке. Это богатство в центре города в Ставрополе, в этом отделе.
Почему не прийти, не взять книгу на дом и не прочитать ее? Попробуйте. А когда мы говорим о языке, об изучении, это тоже в качестве предложения. Вот раз есть у нас представители национальной культурной автономии, в нашем отделе само по себе центр диалог, его задача изучать культуру, язык, литературу. Поэтому здесь можно приходить сюда, если будет таковое желание, найдите одного знающего преподавателя, а мы вам обеспечим площадку, где вы можете собраться впятером, шестером и изучать свой язык с этим преподавателем. Потому что платить, естественно, мы так изучаем здесь в иностранном отделе французский, немецкий, общаемся на английском, так как отдел иностранный. Я вот очень бы хотела, чтобы, ну мы бы, да, чтобы таким образом на волонтерской основе как-то начинали и вот изучать свои... Детей можно, главное, чтобы был человек, который бы хотел и знал свой, ну вот, нагайский, да, на уровне, чтобы он мог его преподать. Да, преподать деткам постарше. Да, вы оттуда, то есть я вам сейчас просто это предложение, и надеюсь, что в 2024 году мы встретимся уже здесь, в конференц-зале, возможно, по порталу, возможно, по культурным вопросам, возможно, по презентации книг и празднованию юбилеев писателей. Kardeşim.